Ұжымды қауіпсіздік шарт ұйымының біріккен бітімгерлік әскери күштеріміздегі жағдайды тұрақтандыруға жұмылдырылған. Сондықтан Ресей, Беларусь, Армения, Тәжікстан және Қырғызстан келген әскерлер ішкі ахуалға, сондай-ақ антитеррорлық операцияларға араласпайды. Тек еліміздегі стратегиялық маңызы бар 160-тан аса нысанды күзетеді, дейді парламент мәжілісінің халықаралық істер, қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің төрайымы. В Казахстане где-то 164 таких очень важно. Казахстанда ерекше маңызы бар 164 стратегиялық нысан орналасқан, олар қалалық су қоймасы, елшіліктер мен әкімдіктер және де тағы да басқалары. Ұжымды қауіпсіздік шарт ұйымының біріккен бітімгерлік әскери күштері оларды бақылауға алу арқылы біздің қарулы күштерімізді босатады. Соның арқасында біздің полицейлер мен әскери қызметкерлер бұрынғыдай нысандарды күзетіп тұрмай, көшедегі лаңкестерге қарсы контртеррористік операция жүргізе алады.